Елбасы сыр өңіріне сапары барысында аймақта салынып жатқан шыны зауытында болды. Осы жерде өңірдегі өндіріс саласының даму деңгейін бағамдап, кешен құрылысымен танысты. Кезінде Қызылорда облысының климатына байланысты шыны өндірісін еліміздің өзге аймағында жүзеге асыру туралы бастама көтерілгені белгілі, алайда мемлекет басшысының тікелей қолдауымен кәсіпорынның қазығы қағылып, ірге көтерілді. Тәулігіне 600 тонна өнім беретін зауыт құрылысын Қытай еліндегі шыны өндірісінің көшін бастап тұрған іргелі компания жүргізуде. Нысан 4 бөліктен тұрады. Бүгінде дайын өнімді сақтайтын қойма құрылысының 80% еңсерілді, ал темір жолдың 40% салынып біткен. Сонымен қатар негізі пеш қондырғысын орнату жұмыстары басталып кеткен. Зауытқа қойылатын озық технология түгелдей дерлік әкелініп қойылған. Осылайша Қызылордадағы шыны зауыты келер жылдың шілде айында алғашқы өнімді шығаруды жоспарлап отыр. Кәсіпорынның құрылысын саралаған Нұрсұлтан Назарбаев құрылысшылармен және өңір кәсіпкерлерімен сұхбаттасты. Осыдан 4 жыл бұрын өңірде шағын және орта кәсіпкерліктің үлесі 4% еді. Биыл бұл меже 15%-ға жуықтаған. Яғни бизнеске бел буған азаматтарды мемлекет тарапынан қолдау шаралары жүйелі жүргізілуде. Кәсіпкерлікке бет бұрғандарды оқытып, бизнес жоспарын әзірлеп, жеңіл пайызды несие беру бастамасы айтарлықтай нәтиже беруде. Жұмыс жасап жатыр, несие беріп жатырмыз, оқытып жатырмыз. Қалай болады? Жұмыс істесең, ауылда жұмыс істесең, микрокредит аласың, е? Істе, өзіңе бірден шаруа жаса. Оны істеп шығарсаң, ендігі жылы 2 есе береді.